Қостанайда азық-түлік тасымалымен айналысатын бизнес өкілдері қалалық әкімдік алдына жиналды. Олар Сергек базасына енгізіліп, тауар тасымалдауға рұқсат етілетін көліктер санын әкімдік шектеп отыр дейді. Кәсіпкерлердің айтуынша, қала басшылығы әр фирмаға тек 2 көлікке өтініш беру қажеттігін ескерткен. Ондай жағдайда біз сауда нүктелерін толық қамти алмаймыз. Облыста азық тапшылығы туындайды дейді бизнес өкілдері. Мы запросили на фирму 14, 10 грузовых. Біз 14 көлікке өтініш бердік. Оны тек тауар тасымалдайтын жүк көліктері, төртеуі қызметкерлерді жұмыс орнына және үйіне жеткізетін жеке көліктер. Әкімдіктің талабына сай, егер 2 көлікке ғана рұқсат берілсе, біз қала ішіндегі супермаркеттерді ғана қамти аламыз. Сонда ауылдар мен аудандардың жағдайы қалай болады? Әкімдікті егілер болса, бұл түсінбестіктен туған алаңдаушылық деп отыр. Карантин талабына сәйкес жеке көліктерге рұқсат беру ғана барынша шектелген. Арнайы техникаға мұндай үзілді кесілді талап жоқ. Күні бүгінге дейін қала аумағында жүруге рұқсат алу үшін 18 мың көлікке өтініш түскен. Соның 6,5 мыңына рұқсат етілді. 3 мыңға жуығы әлі қаралып жатыр. Қалған 8 мыңнан астам көлікке карантин кезінде жүруге шектеу рұқсат берілмеген. Является действительно там доставкой продуктов питания. Егер азық-түлік тасымалымен айналысатын арнайы көліктерге өтініш берілсе, біз барынша олардың санын шектемеуге тырысамыз. Ал егер осы жұмыс үшін жалға алған жеке көлік болса, оған рұқсат берілмеуі мүмкін. Қалай болғанда да күнделікті тіршілікке қажетті көліктерге рұқсат беру барлық жағынан екшеліп шешіледі. Әр фирмаға тек 2 көлікке ғана рұқсат деген қатып қалған қағида жоқ.